атыраулық үш спортшы әлем чемпионатында екі күміс бір қола медаль еленді. облыстық спорт және дене шынықтыру басқармасының баспасөз қызметінің ақпаратына сүйенсек 13-14 тамызда ресей федерациясының уфа қаласында Греплингтен кадеттер мен жастар арасында әлем чемпионаты өткен әлем чемпионатында Греплингтен аға бапкер асқар Исаға Лиев дайындаған атыраулық үш спортшы бақ сынады чемпионаттың алғашқы күні 42 келі салмақта мейрамбек айғалиев 5 кездесу өткізіп күміс жүлдені иеленді 58 елу сегіз келіде сынға түскен денихан зубариев қола жүлдеге ие болды 14 тамызда 50 келі салмақта бақ сынаған рақымжан тұрғынбек әлем чемпионатының күміс жүлдегері атанған